Miras, tağ aytam sağan. Abır jüşüp olma, kelgende nakty jawap ber. Ya tüsündüm. Siz kelmey jatpın, anam jüz ret aytty on. Akeñ sözün bölüşü bolma. Bul mañızdı eñme balam. Sonu aytam, bizge oñay emes. Sen kanat kelgende bulay deysin. Köşeden ötüp bara jatkanda Berk mas bolatın de. Sol kezde basım aynalıp ketti de. Ya tüsündüm. Kan kısım köterile beret, basım aynalat dep ayta ber. Kalan özün bilesin koy. Ya. Kelodin. Oyun jinakta. Abırjıma. Ne boldu sasqalıqtı? Aa, Kaneke. Assalamu aleyküm. Ay, jürümüz Kaneke. Selametsizdir mi? Selametsiz mi? Qayırlı gün. Miras, sen nege qaşıp kettin? Anam sizge barlığını aytty ğoy. Men şoşup kaldım. Berikti kakpay turup basım aynaldı. Esimde jıysam Berik jerde jatır eken. Bölüp kaldım da oyladım. Sen de esinden tanıp kaldın mı sonda? Ya, apatka deyin bolgan narsa. Soñğı waqtta basım awırat dep jürgen. Bir eki ret esinden de tanıp kaldı. Kan kısımı da köterip kete beret, bas aynala beret. Ол жайында Ержан Шалқарұлы білет айтқанбыз. Есіңдер ме? Кеше Мирас Берікті қағып тастап кетіпті. Енді хәкімнің баласы болғаны ғой. Ой, ол баяғыдан нақұрыс қой. Одан бәрін күтуге болады. Аузыңды жап, Тарын. Кешегіден кейін тіп сөйлеуші болмақ ұқтың ба? Тергеу әлі аяқталған жоқ қой? Берік қалай болды екен? Біздің ауруханада жатыр. Жағдай жаман емес болғаны ғой. Тағы қызық айтайын ба? Кеше Мирас Жанелеге жүгіріп барып, көмек сұрапты. Оңбаған тапқан амалын қарашы. Ол өзінің қарабасын ғана ойлайды. Жанел Мирасты қуып шыққан болар, содан қашып кеткен ғой. Жарайды, біз сабаққа кірейік. Тұра тұршы. Ол неге Жанелге барған? Екеуі дос па? Дос болғанда қандай? Екеуінің арасы өте жақын болған. Өзіңде түсініп тұрған шығарсың енді меңзегенімді. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Я, ауылда не жаңалық? Қандай әңгімелер болып жатыр? Өзіңіз білмейтіндей сұрамаңызшы. Бүкіл жұрт Мирастың адам қаққаны туралы әңгіме деп жүр ғой. Бетіңізге не болған? Жертөледе шам киіп кетіп, соны ауыстырамын деп бұрышқа соғып алдым. Мирас таппадыңыздар ма? Мирас үйінде. Дәрігерлер оның талмасы бар екенін анықтады. Түсінікті. Енді ауру қылып шығарды ма? Әкімнің ұлын қорғаған түрі ғой. Енді Берік өзінің кінәсін толығымен мойындады ғой. Ол айдан анық. Байқаймын, Мирасқа деген көзқарасыңыз дұрыс емес сияқты. Кеше ұлыңыз оны ұрып құлатыпты. Иә. Мирас Дарынға балабақшадан бері күн көрсетпейді, кемсітеді. Ал менің ұлымның қанша рет көзі көгеріп білгенін білесіз бе? Сізге не керек? Маған түс бара бересіз бе? Қазір. Осы мен істенуге тура келеді. Кешегі ұсынысымды ұмытқан жоқсыз ба? Ақыңызды жемеймін. Жұмыс көп. Уақытым жоқ. Біреу ренжісе айтыңыз, е? Жанель, ояусың ба? Қалайсың?
Көріп тұрған жоқсың ба? Бәрі керемет. Түш тамақ жеміз. Ештеңе жемепсің, Абзал айтты. Мазақ қылып тұрсың ба? Қайдағы тамақ? Ас батпайды маған. Мирас тойлап жаным шығып кетерсің дейді. Қайда жүр екен, не істеймін? Мирасың дін аман. Ол үйінде отыр. Ата-анасы бүкіл мәселені шешіп, Берік арыз жазбайтын болыпты. Рас па? Онысы дұрыс болған екен. Жанел, мен Мирас туралы енді ештеңе естігім келмейді. Ол сенің теңің емес. Қашан түсінесің осыны? Екеулерінің кездесулеріне мен қарсымын. Біз онсыз да кездеспейміз енді. Сенің арқаңда. Рахмет. Жанел, бәрі жақсы болады. Алдағы өсек басылғанша бір екі күн үйде отыра тұр. Сен әлі кішкентайсың. Бұндай махаббат бәрінің басынан өтеді. Жүрші тамақ ішеміз. Жүр. Бара бер. Барам қазір. Алло, жасамды түсік жайында. Иә, ақша бар. Үш күннен кейін жақсы мен келемін.